Нұр Отан мәжіліс пен мәслихаттарға арналған сайлауалды партиялық тізім құрып жатыр. Квотаның 30% әйелдерге, 20% 35 жасқа дейінгі жастарға беріледі. Праймеризде ақпараттық жүйеде тіркелген партия мүшелерінің 662 мыңнан астамы дауыс берген. Бұл 84,2%. Праймериз.кз порталында қатысушылардың жалпы рейтингі жарияланған. Сондай-ақ конференцияларда сайлаушы делегаттар жасырын рейтингтік дауыс беру жолымен өңірлік мәслихаттар мен мәжіліске арналған партиялық тізімдерге үміткерлерді сайлайды. Кандидаттар алдағы пікірсайыстарда тағы да бақ сынайды. Облыстық мәслихаттарға партиялық тізімдер тиісті конференцияларда, ал мәжіліске арналған қорытынды тізім партияның съезінде бекітіледі. 20 жыл ішінде партиямыз елмен бірге көп жұмыс істеді. Біздің айтып жүрген табыстарымыздың барлығы партиямыздың саяси басшылығының арқасында жүргізілген. Халықтың сенімі зор болды. Біз мемлекеттігіміздің берік негізін қалыптастырып, қоғамның бір тұтастығын қамтамасыз еттік. Бұған да біздің партиямыз үлкен үлес қосты.